түп түгел алланың жібіне жабысыңдар да бөлінбеңдер деген құран сөзін бүгінгі өзін мұсылман санайтын қоғам ұстана алып жүр ме? Бисмилла, алхамдулиллах, вассалату аля набиина. Бұл құранның аяты уатасиму бихаблиллахи джамиан ва ла тафаррақу деген құранның аяты. Жаңағы айтқандай мағынасы баршаң түп түгел алланың жібінен ұстаңдар және бөлінуші болмаңдар деген аят. Бұл аяттағы Алланың жібі деп Құранда айтып тұрғанын тәпсірші ғалымдар айтқан. Құранды ұстану деген сөз сол Құрандағы ізгілікке шақырған жолды және бөлінушілікке алып баратын, араздыққа алып баратын, жамандыққа алып баратын барша іс-әрекеттерден, пиғылдан тыйылуға бұйыруда. Алланың жібін ұстану үшін қазіргі таңда және сол замандарда көрсетілген бойынша ол әхлі сүнна вәл жамаа деп аталатын, яғни көпшілік ұстанған сахабалардың және де пайғамбарымыздың жолын ұстанған адамдар деп көрсетіледі. Оны біздің пайғамбарымыз саллаллаху алейхи уассалам айтып өткен. Менің және менен кейінгі сахабалардың жолын ұстанғандар солар аман болады, бөлінушілікке бармайды, арасқа бармайды деген мағынада өсиеті, насихаты бар. Қазіргі таңда Қазақстандағы сол ұстанып келе жатқан ханафи мектебі сол пайғамбарымыз айтқан тура жолдағы тармақтардың бірегейі болып танылады. Яғни осы аятқа амал ету үшін сол Қазақстан мұсылмандар діни басқармасы насихаттап келе жатқан ата-бабамыздың ұстанған сол ханафи бағытын ұстансақ, осы аяттың толық мағынасын ұғынып, соған сол аятпен жүрген болып табыламыз.